Төтеншеліктер бірнешелер жасаған ескертулеріне қарамастан облыс тұрғындары қыстың қолайсыз кезінде ұзақ жолдарға шығуда. Соның салдарынан жолда қалған көліктер мен жолаушыларды құтқарушылардың қар құрсауынан құтқаруға мәжбір. Кезекті құтқару операциясы Бәйдібек ауданында өтті. 27 декабря в Бәйдібекском районе проводились спасательные работы по вызволению автомобилей и пассажиров. На 136-м километре дороги областного значения Кушкарата-Бірлік-Жарықпас в снежном плену оказались 15 автомобилей, легковых автомобилей и 25 пассажиров. Все они были благополучно вызволены из снежного затора. В спасательных операциях принимали участие сотрудники службы пожаротушения и аварийно-спасательных работ. Жақсылыққа орай мұнда ешкім зардап шеккен жоқ, жолаушылар қауіпсіз жерге жеткізілді. Төтеншеліктер ескертеді. Жолда қайғылы жағдайға ұшырамас үшін синоптиктер мен құтқарушылардың кеңестеріне құлақ асу керек. Өткен тәулікте өрт сөндірушілер 3 өрт оқиғасын аттанған. Осылайша 4:46 таңда Қазығұрт ауданының өртке қарсы қызметінің көтіне өрт жайлы хабар келіп түскен. Сообщение говорилось о том, что в сельском округе Жаңабазар, на населенном пункте Жылыбұлак, в частном доме горел сарай, горел крыша сарая, общая площадь которого составила 128 квадратных метров. А также внутри сарая находились 500 штук прессованного сена, которые тоже сгорели. Пожар был локализован в 06:15 минут, полностью потушен в 09:30. В тушении пожара принимали участие 18 человек личного состава службы пожаротушения и аварийно-спасательных работ, а также 2 единицы техники. Жақсылыққа орай бұл өртте ешкім зардап шекпеді, үйелеріне едәуір материалдық шығын келтірілген. Бұл жан бойынша шөп қолайсыз ауа-райы кезінде химиялық әрекеттен шығуы мүмкін. Түнгі екілер жамасында құтқарушыларға 16-шы ықшам ауданының тұрғыны хабарласты. Қоңырау шалған әйел бірнеше сағаттан бері үй есігін қағып аша алмай, онда күйеуі қалғанын айтты. Арнайы құрал сайманмен есікті ашқан құтқарушылар кереует жанында қимылсыз отырған ер азаматты көреді. Оған алғашқы медициналық көмек көрсетіліп, жедел жәрдем шақыртылғанда құтқарушылар дер кезінде келген екен. Қазір ер азаматтың жағдайы бірқалыпты. Және бір осындай жәйт кейіннен орын алды. Құтқарушыларға хабарласқан әйел бірер минутқа сыртқа шыққан. Содан есігі жабылып қалғанын айтты. Ал пәтерде 2 жасар немересі қалған екен. Бірнеше сәт ішінде арнайы құралмен құтқарушылар есікті ашты. Бүлдіршін есік алдында тұрған екен. Жақсылыққа орай онымен ештеңе болмаған.